Арман барға базар деп жей берсейші. Сен тура бір қыз сияқтысың бар ғой. Мен ба? Сен ол қыз сияқты. Мен онсыз да қызбын ғой. А, жоқ, сен ұл сияқты. Саған да ала салайын ба? Я, маған жасылын алшы, ащы емес. Иә. Маған қызылынан ала сал. Қызылын ала бізге. Ей, сол бәлені ішпей ақ қойсаңдар қайтеді? Асқазандарды ауыртасыңдар сонда. Ой, сіздікін жеп өлгенше ананы жеп ауырғаныңыз дұрыс па? Жаңа Айдан алып келді ғой тамақты, 15 минут бұрын. Әкем тамағын жемей ақ қойыңыз, жесеңіз тағы біраз жатып қаласыз. Арман, бағана Айданаға айтамын деп ұмытып кетіппін. Газдың артына сәбіз түсіп кетіп еді, соны алып тастасыншы, әйтпесе көгеріп кетеді ғой. Бәсе, үйге бір сәбіз жетіспейді. Ал, Күләнда, тезірек жақсы. Жақсы. Ей, не жатырсың? Мен де қалайыншы осы жерде апамның жанында. Ай, балақайлар, сүйінші. А, не болды? Сүйінші? Ә, мына сүйіншіге бірдеңе беру керек қой. Мына қалтамда да осындай кезде табында бар. Әке, бір 2000 теңге беріңізші, бір 1000 теңгесін сүйіншіге беріп жіберейін. Қандай жаңалық, әке? Апаларың ертең ауруханадан шығатын болды. Ертең апам келеді. Иә, онда жарықты өшіріп жатып, айтпақшы, апа, палауды қалай жасайтынын ұмытып қалсаңыз, әкемнен сұраңыз, ішінен картоп, қияр бәрін тоғыз. Барлығын араластыра береді ғой.